қорқыт атындағы қызылорда университеті жаратылыстану институты физика және математика кафедрасы пәннің атауы алгебра және сандар теориясы бүгінгі дәріс тақырыбымыз алгебралық құрылымдар дәрісіміздің мақсаты алгебралық құрылым жартылай группа моноид ұғымдарымен олардың мысалдарымен қасиеттерімен танысу дәрістің жоспары алгебралық құрылым анықтамасы мысалдары бір бинарлық амал анықталған алгебралық құрылымдар екі бинарлық амал анықталған алгебралық құрылымдар алгебралар енді алгебралық құрылым анықтамасы мен мысалдарына тоқталайық алгебралық жүйе немесе алгебралық құрылым деп қандай да бір аксиомалар жүйесін қанағаттандыратын амалдар мен қатысты қатыстар жиынтығы анықталған жиынды айтамыз бұл жағдайда жиын алгебралық құрылымның тасымалдаушысы ал амалдар мен қатыстар жиынтығы сигнатура деп аталады сіздерге қалай белгіленіп жазылатыны көрсетілген мұндағы а алгебралық құрылым жақша ішіндегі а алгебралық құрылымның тасымалдаушысы ал омега алгебралық құрылымның сигнатурасы бірнеше мысалдар келтіріп отырмыз бұл мысалдарда бинарлық амалдар анықталған алгебралық құрылымдар келтірілген унарлық жалпы жағдайда n аралық амалдар немесе олардың әртүрлі комбинациялары анықталған алгебралық құрылымдарды да беруге болады мұндай алгебралық құрылымдар универсал алгебралардың арнайы теориясын құрайды дербес жағдайда математика үшін бинарлық амалдар анықталған алгебралық құрылымдардың орны ерекше жоспарымыздың келесі бөліміне көшейік бір бинарлық амал анықталған алгебралық құрылымдар бұған группаоид жартылай группа, группа моноид группа жатады группаоид деп отқанымыз көбейту деп аталатын бір бинарлық амал анықталған алгебралық құрылым ал жартылай группа деп отқанымыз көбейту амалы ассоциативті болатын группоои Моноид дегеніміз бірлік элементі бар жартылай группа ал группа дегеніміз әрбір элементіне кері элемент бар болатын моноид. бұл жерде сіздерге қалай белгіленуі және олардың қандай амал екендігі көрсетілген енді мысал қарастырайық X кез келген жиын ал MX оның барлық түрлендірулерінің немесе өзіне өзінің барлық бенелеулерінің жиыны болсын жиынның және бенелеулердің қасиеттері бойынша эмикс жиынының түрлендірулерді немесе бенелеулерді, көбейтуге қатысты моноид екенін көруге болады MX жұлдызша е мұндағы жұлдызша бейнелеулерді көбейту амалы ал EX икс теңбе тең ақырлы жиын болатын дербес жағдайды қарастырайық модуль x тең болсын х-тің элементтерін бір екі тағы сол сияқты н натурал сандар арқылы белгілейік әрбір ф икс икс бейнелеуі ф бір ф екі тағы сол сияқты FN реттелген тізбегін беру арқылы анықталады мұндағы ф -E образы ретінде x тің кез келген элементін алуға болады и e теңемес g жағдайында ф и -E ф тең болуы да мүмкін осындай әртүрлі мүмкін түзбектерді құра отырып дәл n-нің н дәрежесінде түрлендіруді аламыз демек модуль үшінде м икс n, n дәрежесіне енді дербес шағдайда n тең екі деп алайық онда x тең бір екіге және m бір екі моноидты төрт элементтен тұратын болады оларды е e, f ж аш арқылы белгілейміз бұл элементтер бейнелеулер және олардың көбейтінділері сәйкесінше келесі екі кесте арқылы толық анықталады мұндағы м бір екі ойды коммутативті емес кесте бойынша е бейнелеуі бірді де екіні де орнында қалтырады f бейнелеуі бір мен екінің орындарын ауыстырады ал G бейнелеуі бірді де екіні де бірге көшіреді аш бейнелеуі бірді де екіні де екіге көшіреді ә, бұл жерде сіздерге тағы бірнеше мысал келтіріп отырмыз мұнда бірінші X кез келген жиын п X оның барлық ішкі жиындарының жиыны болған жағдайды қарастырдық екінші мысалда бейтарап элементті нөлдік матрицасы болатын коммутативті монооидты қарастырдық үшінші мысалда н бөлінетін барлық бүтін сандар жүйінін қарастырдық енді екі бинарлық амал анықталған алгебралық құрамдарға тоқталайық мұнда сақина қосу және көбейту деп аталатын екі бинарлық амал анықталған және қосу амалы бойынша коммутативті группа көбейту амалы бойынша жартылай группа болып табылатын және осы екі амал дистрибутивтілік қасиетті қанағаттандыратындай алгебралық құрылым болып табылады бірлік элементі бар сақина көбейту амалына қатысты бірлік элементі бар сақина коммутативті сақина көбейту амалы коммутативті болатын сақина дене нөлдік емес элементтері көбейту амалына қатысты группа құрайтын бірлік элементі бар сақина өріс бұл коммутативті дене барлығының белгіленуі көрсетілген енді алгебраларға тоқталамыз Әл қандай да бір бос емес шиын, және п өріс болсын мұнда қосу және скаляр көбейту амалдарын анықтаймыз п өрісіне қатысты сызықтық кеңістік бұл бинарлық қосу және сыртқы скалярға көбейту амалы анықталған және ол амалдар келесі төмендегі шарттарды қанағаттандыратын л жиынындағы алгебралық құрылым енді алгебраның түрлеріне тоқталамыз п өрісіне қатысты алгебра деп бес сызықты дистрибутивті көбейту амалы анықталған п өрісіне қатысты сызықты кеңістік немесе п өрісіне қатысты сызықты кеңістік құрылымымен үйлестірілген сақинаны айтамыз белгіленуі а жұлдызша мұндағы а п өрісіне қатысты сызықтық кеңістік п өрісіне қатысты алгебраны әдетте өріс белгілеп алынған деп есептеп алгебра деп атай береміз ассоциативті алгебра көбейту амалы ассоциативті болатын алгебраны айтамыз ли алгебрасы деп көбейту амалы антикоммутативті және якоби тепе теңдігін қанағаттандыратын алгебраны айтамыз құрметті дәріс тыңдаушылар біздің дәрісіміз осымен аяқталды мына бақылау сұрақтарына дайындаласыздар назарларыңызға рахмет